Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге таң қайырлы болсын. Эфирде қайырлы таң Ақтөбе ақпарат сазды бағдарламасы. Қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Ендеше қонақтарымызбен таныса кетейік. Айтыскер ақын ағамыз Дәуіт Нұрболат ағамыз Шәкәрім Құдайбердіұлы атындағы нөмірі 66-шы жалпы орта білім беретін мектебінде қазақ тілі әдебиет пәнінің мұғалімі және де шәкірті Нұрадин Арай Сайлауқызы сол мектептегі 10-шы сынып оқушысы. Қош келдіңіздер, қайырлы таң, қалай көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Енді шығымбатты көрермен хабарлай кетейік. Осы тұста Арай қызымыз, Арай Нұрадин Арай айтыскер бір республикалық сайысында Астана қаласынан өткен бейнероликтер сайысында 32 ақынның арасынан осы Ақтөбенің туын биікке шығарып бас жүлден алған болатын. Құттықтаймыз Арай, құтты болсын жүлдеңіз. Осы жарыс туралы, басқа да жарыс туралы Нұрболат аға өзіңіз бір айта кетсеңіз. Саламатсыздар ма, қайырлы таң барша жерлестер. Енді Арай Ақтөбенің айбынын асқақтатып жүрген жас айтыскер, оны республика толығынан таниды. Ринат Сайдып, Мұхтар Ниязып, Айтақын Бұлағып, Амалжан Әлтаев сынды небір-небір сол айтыс майталмандарының өзі баталарын беріп, ризашылықтарына бөлен болашағынан көп үміт күтіп жүрген, үкілеп жүрген айтыскеріміздің бірі осы Арай, республикалық деңгейдегі. Республикалық деңгейде 7 мәрте облыстан бас жүлде алып, 7 мәрте республикаға барып, үлкен аламанда небір аузымен құс түстеген республиканың небір-небір дүлділдерімен сөз салыстырып, сол 7 мәрте барған сапарымыздың 7-уінде де құрға айтпай қоржынды. Бас жүлдесі бар, бірінші орны бар, үшінші орны бар, екінші орны бар. Жалпы 7 мәртенің 7-уінде де олжамен келді. Мынау енді 8-шісі кеше Астана қаласында өткен 32 ақынның арасынан бұнда бас жүлден иемденді. Қысқаша жалпы Арай қызымыздың тарихы, айтыскеріміздің осы. Енді осындай мақта айтыскерді дайындау жайлы, өзіңіздің бір жеке методикаңыз, техникаңыз, немесе басқа оқыту тәсілдеріңіз бар ма? Енді жалпы айтыстың енді қырсыры көп қой, бұлай Арай сол бастаушыты бітіріп, 5-ші класқа келгеннен бастап, сол өзім көзім түсіп, сөз саптауының бір ерекшелігінен сол айтыс үлмесіне жеке тәрбиелеуді бастадымыз 5-ші кластың беліміне 6 жыл, Алла қаласа. 6 жылдың ішінде Арайдың сөздік қорын дамыту мақсатында, танымдық қабілетін молайту мақсатында біраз жұмыстар атқарылды. Арай жалпы өзі де отбасы өнерлі, өнерді бағалайтын сондай бір отбасының баласы, ол да әсер еткен шығар. Түп тамырда жалпы текті жерден оңдап бір әсер болуы мүмкін, және еңбекқорлығының арқасы. Тарихи шығармаларды, көркем әдебиеттерді көбірек оқып, талдаймыз, жалпы тек ұйқасы теріп, айтысу емес. Арайдың көбіне республикалық сахнада көрерменді бір риза қылатыны, тарихи мәліметтерді қозғап, тың мысалдар келтіріп, құр тек ұйқасы термей, көп ақындар секілді мысалдармен реттеп әкеліп, тарихи фактілермен, сонда айғақтармен келтіргенде, сол әділқазыларында сол мұқты ризашылықтары жоғары баға беретін себептерді сол шығар деп ойлайым, ізденімпаздың арқасында. Арайдың ерекшелігі, ұтқырлығы осында дейсіз ғой, өзім сондайым. Керемет Арай, енді өзіңді де сізге тарта отырайын, енді бұл жас ақындар байқауы, бұған дейін жүлдесіз оралмады деп жетекшің бір мақтанып отыр. Әрине, бұл ақындыққа, айтыс өнеріне қызығушылық негізінен түптеп келгенде сол 5-ші сыныптан басталды ма, әлде ағайынның жетекшілігімен ашылған, оянған қызығушылық па? Енді қайырлы таң барша көрермендерге. Негізі мен өзім кішкентай кезімнен өлең жазып, жыр, өлеңдерге қызығушылығым бар еді. Ақын жазушылардың өлеңін оқуға құштарлық болды менде. Бірақ қазіргіде бұндай дәрежеге жетем деп ойламадым. Бірақ сөйтіп жүргенде, 5-ші сыныпқа келгенде, ағай айтыс үйірмесінен шақырғанда мен қуана келіскен болатынмын. Себебі мен кішкентай кезімнен өлеңді жақсы көргендіктен сол мені осы айтысқа жетеледі деп ойлаймын.
Бүгін енді қазақтың қара домбырасын біздің студиямызға бірге алып келген екенсің. Мен енді студияға келген қонақтан қонақ кәде сұрағанды өте жақсы көрем, е? Сондықтан да арай өзіңе қолқа салсам. Енді жақында аналар мерекесі болғанына орай, өзімнің аналарға арнап шығарған арнауымды жолдайын, қабыл алыңыздар. Тілегім жас, ана балғын, аналарға жауқар жыр табалармын. Білегі сырқыраса, перзентінің жүрегі ауырған ғой аналардың. Анасы бар адамдар қартаймайды деп, айтқаны ақиқат қой даналардың. Анаңызға ауыр сөз айтпағын деп ескерткен уәжі бар ғой бабалардың. Ананың бар көңілі балаларда, ал баланың көңілін шамалар кім. Мәңгірт олын қорғаған найманана аналар символы деп санағанмын. Балас үшін ақсақ темір қаһарынан, қайыспаған ер ана қаранардың. Бағына хауанадан нақтараған анаңды құрмет тұт дед хақта қалам. Пайда жоқ дед анаңды құрметтемей, ораза ұстап құранды жаттағаннан. Атанаңның батасын алмай тұрып пайда жоқ істе, жұртың сені мақтағаннан. Анаңды қарттар үйіне апарып сап, пайда жоқ сен сәйгілік баптағаннан. Артық бақыт бар деп мен айта алмаймын, анаңның әппақ сүтіні ақтағаннан. Ой, бәрекелді, тамаша. Көп-көп рахмет, арай, керемет жыр жолдарымызға жеткізіп жатырсың, барша аналарды мерекесімен құттықтап жатырсың. Көп-көп рахмет енді. Осы кезекте енді, Нұрбат аға, мен сізге қойғым келіп отырған сұрақ бар. Енді мен де бір айтыста оқыдым жаңағы. Біздің кезде менің досым болатын Наурызбек деген, сол екеуміз бірге айтысып отырып бала кезімізден. Сөйтіп отырып бір-бірімізбен өскенбіз. Енді арай жалғыз өзі осылай өсті ме, әлде қасында бір серігі болды ма айтысатын? Негізі білім бөлімінің қолдауымен мектебімізге Шәкәрім айтыс мектебін ашып бергені бұл осы арайдың жетістігінің арқасында деп ойлаймын. Арай республикалық деңгейде бас жүлде алып келгеннен кейін өзі қалалық білім бөлімі солай ұсыныс беріп, негізі араймен қатарлас 3-4 бала таңдап алғанмын басында. Бірақ біреуі екі аптадан кейін, біреуі екі айдан кейін жайлап сытылып, соңына осы уақытқа дейін еріп қалған осы арай. Ары қарай арай күртік қарды омбылап із бастап бір десем болады. Кейін арайдың үлкен биік жетістікке жеткенін көріп, соңынан ізбасарлар еріп келатыр. Қазір мектебімізде 12 айтыскер тәрбиеленіп келе жатыр. Алды республикаға барып келіп жатыр. Арайдан кейінгілері облыстық айтыстарда бас жүлден иемденіп отқан осы орайда Ілияс бар, арайдың өзінің інісі туған, және Қайыржан деген жігіт бар. Қайыржан осы күзде Ақберенде облыста бас жүлде алып, Ақтау қаласына барып, Ақтөбенің намысын қорғап келді. Жалпы Шәкәрім айтыс мектебі не енді тың серпін берді деп ойлаймын осы арай. Қазіргі уақытта енді біздің мектеп бағдарламасындағы осы бір айтыс үйірмелерінің қарыштап қарқын алып жатқан әрине қуантады. Осы тұста расында да осы бір үйірмеге қатысып өзінің шыңдағысы келетін жас буын қатары өте көп. Бірақ та сұхбат басында өзіңіз айтып кеттіңіз, айтыскер болу үшін мүмкін оның тег әсер етуі мүмкін, қабілеті болу, көрінуі мүмкін деген сияқты. Дегенмен де осы бір айтысқа қызығушылығы бар жас өспірім осы бір текке де қабілетке де қарамай өзін шыңдай ала ма, қалай ойлайсыз? Шыңдай алады. Еңбектің арқасында әлгі бүкіл әдістемесін бәрін меңгерсе, өлең құрамын, құрылысын меңгеріп, білім арқылы болады. Ал енді әрине текте болса ол біраз нәрсе жеңілдік болады. Тез дамып кетеді, тез қабылдап кетеді мысалға. А бірақ таза еңбекпен білім арқылы болады шыңға шығады. Ол сол кейбір шәкірттеріміз сол таза біліммен шығып жатыр.
Яна күрестен бар ғой қазір әлемде Әбдімонап мектебі дейді ғой жаңа Хабиб балдар сол сияқты кілең шетінен жауынгерлер дайындап жатыр екенсіздер барлық шәкірттеріңіз жүлдегер атана берсін осы облыста республикада жүлденің алдын бермесін деп тілейміз енді көп көп рахмет енді арай енді өзіңе қояр сауалым бар енді бұйырса оқу биыл 10-шы сынып тәмамдап жатырсың келесі жылы 11-ші сынып одан кейін осы айтыспен ары қарай жалғастыру сияқты ойда бар ма ұстазың не дейді өзіңнің ойың қалай негізі басты мақсатым осы өнер жолындағы үздік маман иесі болу деген ниет сондықтан осы болашақта да осы өнерді өзіммен қатар алып жүрем деген ойым бар ағай сіз де қарсы емессіз ғой жаңа сол біз әу баста солай жалпы ақылдасамыз үнемі және осы арайдың өзінің бір ұнайтын қабілетіне байланысты қасиетіне байланысты негізі үйірмедегі көп шәкірттерді қазір арай өзі тәрбиелеп жүр деуге де болады мысалы мақам салып береді немесе ана өлеңдеріне шығарып отқанда сын айта алады түзейді бағыт бере алады деп сол айтқанда арай жалпы ертең өнер саласында музыка мамандығы болмақ жалпы арманы керемет негізі үздік маман болатын деп сенімдімін арай енді осы тұста өзіңнің отбасында өнерден алыс емес иә жаңа ғана ініңнің де осы бір айтысқа деген қызығушылығы бар екендігін естіп қалдық. Жалпы бұл кімнен тараған дарын? Негізі менің ата-бабаларымнан тараған деп айта аламын. Себебі әке жағымнан ақын жазушылар шықса, анам жағынан атақты дәстүрлі әншілер жазушылар шыққан. Соның бірі елге танымал Сүгір жырауды айтып кетсем болады. Солардың өнері менің бойымнан келіп тұр деп айта аламын. Сүгір жыраудың ұрпағымын дейсің ғой, иә? Керемет, өте. Расында да енді қазіргі кезде осы бір айтыс өнеріне қатысы біздің республикалық деңгейде өтіп жатқан байқаулар өте көп. Және де алдағы уақытта сіздердің жоспарларыңызды да білгім келіп отыр. Тағы да байқаудың төрінен көреміз бе? Осы Ақтөбе облыстық жыралы жаңбыр көктемде өтті. Сол облыстық жыралып жамбылдан бас жүлден алып, республикаға жолдама алып отырық. Ол қыркүйек айында өтеді деп жоспарланды. Неге табиғи апатқа байланысты. Сол қыркүйек айында Алла бұйыртса бас жүлден емденсек деген сол дайындық үстіндеміз. Бәрекелді, мақсаттарыңызға жетіңіздер енді. Арай жаңа айтып отырсыз ғой, жеті рет барып, жеті рет әйтеуір құрғайтқан жоқ деп. Иә, бұйырса енді 8-сінде де бұйырса бір жақсы бас жүлдемен оралуыңызға тілектеспін, арай. Иә, қымбатты көрермендер, осындай бізде Ақтөбемізде мақтан тұтатын арайдай қызымыз бар. Себебі ел намысын қорғаған кезде көп өңірлерде айтыскер ақындар болмай жатады. Солтүстік жақтан тіпті ақындар келмей жатады. Осы Ақтөбе өңірінен енді біраз сиіріп кеткенмен, бірақ та қазіргі таңда міне осындай артымыздан жас жеткіншектер, жас оқушылар осы өсіп келе жатыр. Алдағы арай жарыстарыңа барлығына сәттілік тілейміз. Ағай сізге де жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Бағдарламамызға келіп, бізге арнайы әдемі сұхбат бергендеріңізге көп-көп алғысымызды білдіреміз. Тек қана жеңістің биігінен көріне беріңіздер.